Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы Андронов мәдениеті. Бұл дәрісте жалпы Андронов мәдениетінің сипаты, Андронов мәдениетінің зерттелу мәселелері және Андронов мәдениетінің ерекшеліктері және осы Андронов қола дәуірі кезінде өмір сүрген арийлер туралы айтатын боламыз. Жалпы өткенде біз жалпы қола дәуірі туралы сөйлеп түсінік бар. Қола дәуірінің негізгі кезеңдері Қазақстан бойынша маңызды ерекшеліктеріне біз тоқталған едік. Енді бүгінгі осы Андронов мәдениетінің өзіне арнамақпыз. Жалпы естеріңізде болса, біз қола дәуіріне айтқан кезде шаруашылықтың дамуында екі маңызды фактор болды деп айттық, иә, естеріңізде болса. Біріншісі ол мынау полиметалдың игерілуі, яғни металдардың енуі адамдар шаруашылығында үлкен өндірістік жетілуге, өндірістік дамуы алып кеткен, шаруашылық формалары өзгерді, жетілдірілді деп. Және екінші бір өзгеріс бұл климаттық өзгерісі. Халқымыз алдыңғы орнына жылылықтың, құрғақшылықтың келуі де бұл қола дәуірі тұрғындарының шаруашылықтарын жаңа жағдайға, жаңа географиялық ортаға қарай ұйымдастыруына алып келгендігін, жаңағы еңбек құралдарының жетілуі сияқты осындай өзгерістер болғанын. Сонымен осы қола дәуірінде Қазақстан жерін Андронов мәдениеті деп аталған мәдениет қалдырған тұрғындар мекендеді. Оның аумағын айтатын болсақ, Орал өзенінен бастап Енисей өзеніне дейінгі, батыс сібір орманды алқабынан бастап Памир тауларына дейінгі аралықта тараған. Қазір мен сіздерге көрсетейін. Жалпы Андронов тұрғындарының таралған аумағы, мінекі қараңыз, Каспий неге былай жатыр, мына жерде жатыр, Арал теңізі былай жатыр. Сонда қарап отырсақ, біз бүкіл Қазақстанның орталық аймағы толықтай, және Ресей аудандары тұрып тұр. Және жаңа айтқан Памирден Енисейге дейін және Оралға дейінгі аралықты, кең байтақ аралықты осы Андронов тұстар мәдениет деп аталған, сондай мәдениет қалдырған тұрғындар мекендеген, яғни қола дәуірінде. Енді осы жаңағы территориясын айтып кеттім ғой. Мұндай осы зерттелу барысында қаншама осы Андронов мәдениетіне қатысты ескерткіштер ашылды. Мына жерде мен цифрлық мәліметтер келтіріп кеттім. Солтүстік батыс Қазақстаннан 80-нен астам, одан кейін орталық Қазақстан 30, қоныс 150, оба осы Андронов кезеңіне жатыр. Одан кейін басты ерекшеліктерін арқайымды айтуға болады. Қола дәуіріндегі бұл қала деп айтады қазіргі ғалымдар. Осы Андронов мәдениетін жатады. Петровка мен Боголюбов дуалдары, бұл да ерекше бір ескерткіштердің бірі болды. Андроновтардың жалпы шығу мәселесі жөнінде ғылымда бірнеше талас пікірлер мен болжамдар бар. Оларды неолит және энеолит дәуіріндегі Қазақстан солтүстік аумағы мен Орал сырты мен батыс сібір іргелес аудандары мекендеген тайпалардың табиғи даму негізінде қалыптасты деген пікір бар ғылымда. Және бұл пікірді көптеген ғалымдар растайды. Яғни бұның басы дейді неолит пен энеолит дәуіріндегі дәуірінде солтүстік Қазақстан, Орал сырты, батыс сібірдің территорияларын мекендеген тайпалардың табиғи жалғасы дейді. Андронов тайпалары этникалық шығу мәселесі туралы бірақ ғылымда түрлі пікір бар. Олардың бір тобы финно-угорлық деп айтса шығу тегін, екінші бір топ үнді иран немесе ары тектес тайпалар дейді. Соңғы кезде түркі тектес тайпалар деген де осындай бір болжамдар бар. Мына екінші және үшінші бағытты қолдаушылар қазір көп. Жалпы осы Андронов мәдениетінің ерекшеліктерін неге дейтін болсақ, біріншіден ол мынау жерлеу дәстүрі бойынша ерекшеленеді. Яғни бұларда жерлеудің екі түрі кездескен: жерлеу және мәйітті өртеу. Мәйітті өртеген немесе қазылған шұңқырға немесе тас тақталардан жасалған жәшіктерге жерлеу. Және зираттар екі үлгіде кездеседі: тас қоршаулар мен оба үйінділер.
Қас қоршауларды біз өткен сабақта да айттық, жалпы жүйелі қоршау тобына қатысты айтқан кезде, діни нанымдарына қатысты айтқан кезде үлкен үлкен тас қоршауларды тұрғызғандығы көрсеткен болатын. Тас қоршаулар тік бұрышты, сопақша келеді дейді, кейде дөңгелек қалпында да тұрғызылады екен. Келесі белгісі осы андроновтардың бұл геометриялық өрнекпен әшекеленген саздан жасалған ыдыстар тобының болуы. Геометриялық өрнекпен. Және соңғы бір басты ерекшелігі жүйе болады, металдан жасалған бұйымдардың кеңінен таралуы. Металдан жасалған бұйымдардың кеңінен таралуы. Сонымен жаңа мен көрсеткендей, бұл андронов мәдениеті орталық Қазақстанды мекендеген тайпалар арасында кеңінен тараған. Олар таралған аймағына және өзіндік белгілеріне қарай үш тарихи кезеңге бөлінді. Ерте кезеңі біздің заманымыздан бұрынғы 17-16 ғасырда Петров мәдениеті. Одан кейін орта кезеңі біздің заманымыздан бұрынғы 15-17 ғасырда Алакөл Атасы Федор Храмовичтері. Және соңғы кезеңі біздің заманымыздан бұрынғы 19-9 ғасырда Алексей Самарай, Сарығара, Бегады Жәнібек мәдениеті. Естеріңізде болса, бұрындары айтылды, жалпы Сальников осы Андронов мәдениетін кезеңдерге бөлуге, қола мәдениетін кезеңдерге бөлгенде өзінің басты үш шартты кезеңін айтқан болатын, Федоров, Алакөл және Самара. Ол ғалымында зерттеген уақыттары осы мына уақыттарға шамалас келеді. Жалпы Қазақстанда Андронов мәдениетімен бірге қима мәдениеті ескерткіштері да табылған. Әсіресе бұл қима мәдениеті ескерткіштері Батыс Қазақстан территориясынан табылды. Қима мәдениетінің басты ерекшелігі қайтыс болған адамдарды олар қиылған ағаштың арасына салған. Андронов мәдениетінің ескерткіштері Қазақстанда мол кездесетін болғандықтан осы хронологиялық кезеңді Андронов мәдениеті арқылы қарастырылады. Андронов мәдениеті ескерткіштері өте үлкен аумақта табылуына және оның ұзақ кезеңді қамтуына байланысты ғалымдар қазір Андронов тарихи мәдениет қауымдастығы деген термин қолданылады. Андронов тарихи мәдениет қауымдастығы. Басты оған аталу себебі ұзақ кезеңді қамтыды және үлкен аумақты алып жатты. Жаңа мен сізге картадан көрсеткендей Қазақстанның орталығы Батыс Қазақстан болды. Жерлеу біз оңтүстік Қазақстанда жерлеу ойы бойынша Орал өңірінде бұлардың орнына обалар үйілді. Өртеуіне ерекше әдіспен бүйірінен жатқызылып, қол аяғы бүктетіліп, тас тақталардан жасалған жәшікке немесе қазылған төрт бұрышты шұқырға салды жерлеуге. Ыдыстар қолдан жапсырылып жасалды. Бұдан ертерек уақытта ыдыстардың түбі шығыңқы домаланып келетін болса, енді қайпақ ыдыстар жиі кездеседі. Олардың сырты тарақ тәрізді немесе тегіс қалыппен түсірілген күрделі геометриялық фигуралармен сәндендірілді. Қанды заттардың арасында андронов тайпалар мәдениетінің тараған шегінен аспаған ерекше түрлері. Алтын жапырақшадан бір жарым қайырым бүктеліп жасалған сырғалар, бас киімге және басқа да киімге тағылатын көзілдірік тәрізді және таван ізі тәрізді сәнді қалпыншақтар, қақтама өрнекті тоталар, шеттері еріктен түрілген брезенттер. Өндіріс техникасының дамығандығы және қола заттар мен балшық ыдыстар түрлерінің әдемілігі мәдениет жоғары, мәдениет деңгейінің жоғары болған. Естеріңізде болса, мен өткенде мәдениетті анықтаудың, осы археологиялық мәдениет анықтаудың бірнеше белгілерін атап көрсеткен болатын. Соның ішінде естеріңде болса, ең бірінші мәдениеттің хронологиясы деп, мәдениеттің таралған аймағы деп, мәдениеттің шығу тегі деп кеңесталды. Мәдениетті қалыптастырушылардың шығу тегі, тегі деп, және мәдениетті даму деңгейі деп, және көрші мәдениеттермен байланыстылығы деп біз бірнеше белгілерін атап көрсеткен болатынбыз. Бұл белгілер бойынша біз осындай археологиялық мәдениеттер талданады деп. Сонда мінекей жаңағы айтып отырған мәдениеттің деңгейінің қандай деңгейде дегенге біз айта аламыз. Қола дәуірде, яғни андронов мәдениеті тұрғындарының мәдениеті өз заманы үшін жоғары дамыған болған, дамыған деңгейде болған. Андронов мәдениет жасаған тайпалар сонымен немен айналысты? Кәсіпкерді немен, қандай шұғылдарды, қандай кәсіпкермен дейтін болсақ, әрине олар егіншілікпен айналысты, мал шаруашылығымен айналысты, мал өсірумен және аң аулау кәсіптерінде қолданды. Сол аң аулауға ыңғайлы өзен, көл жағаларын, бұлақтар мен тау аңғарларын.
Алғашқы қоныстар, яғни қола дәуірі тұрғындарының қоныстарының түрі қалпы қандай болды десек, олар биік дуалдармен, саты орынмен қоршалған, іші бөгет, қамал, қала тектес. Қамал, қала тектес. Орта және соңғы кезеңдерде ауылдар ұлғайып, тіпті 20 және 120 үйлі қоныстар пайда болды. Мінекей қараңыз, 20 үй, 120 үй деген сөз, енді мынау мекендерінің ұлғайып жатқандығы. Қорғаныс дуалдары, орлары жоқ үйлері шымнан, бөренеден салынып, кейде іргесі тас қалаған немесе жалпақ тастардан тігілген көмген, пішімі төрт бұрышты трапеция, сопақша тәрізді жаңағы тұрғын жайлар кездеседі. Орлары жоқ, дуалдары жоқ. Соңғы кезеңдерінде көшіп қонуға ыңғайлы дөңгелек құрастырмалы, яғни диаметрі 6-дан 10 метрге дейін өсетін үйлер де тұрған. Көшіп қонуға ыңғайлы, яғни құрастырып алып, жиналып қайтадан жая қоятын құрастырмалы дөңгелек. Одан кейін зираттары ауылдан өзен, бұлақ, сай немесе жоталардың ары жағында орналасқан. Яғни тұрғын үйлеріміз сонда бұлар зираттар жекелеп орналасқан. Қайтыс болған адамдарды тілінен, қырынан немесе жалпағынан қалап шығарған тас қоршаулар мен қоршаулар обалар ішіндегі тастан өрілген немесе жалпақ тастарды қырынан қойып қоюластырылған жәшіктерге қол аяғын бүгіп бір қырымен басын батысқа кейде шығысқа қарай мақтап та жерлеген. Сонда мына жерде иә бірнеше үлгісі байқалады. Жаңа жоғарыда келтіргендей бұларда өрлеу, өртеу, яғни мәйітті өртеп күлін жерлеген да жағдайлар бар. Мәйіттің күлін жерлеген. Сосын мәйіттің бас жағына әсем өрнектелген көзеге сұйық тамақ қойып қасына мүше-мүше малдың етін, одан кейін марқұмның жаңағы күнделікті пайдаланған еңбек құралдарын, жеке бұйымдарын қойған. Жәшіктің бетін жалпақ тастармен мұқият жапқан, қоршау мен көрші отпен тазаланып аластырылған. Мінекей мынаның өзі де сол андронтиктардың діни сенімдерін көрсетеді. Отқа табынғандығын көруге болады, отпен ластанғандығын іздері байқалған. Халқы кетпенді егіншілікпен, мал өсірумен, аң аулаумен шұғылданып жоғарыда келтіргендей, сонымен қатар мыс қола кендерін қазып алып, оларды қосып, балқытып, қорқан қоладан бөлінген. Сонымен адамзат өркениет тарихында металды пайдаланған алғашқы серверлер десе де болады андронт тұрғындар. Жаңа өткенде де айттым, қола дәуірінің ерекшеліктеріне келген кезде дін бойынша айтылды, иә күнге отқа қасиетті жануарларға табынды дедік. Олардың бейнелері көзенің сыртындағы өрнектерде, тастағы суреттерде, су тастарда, әшекей бұйымдарда кездесті. Енді ескерткіштен айтатын болсақ, орталық Қазақстан мысалы нұра кезеңінің ескерткіштері тұрмеке бағулы ақсу аюлы қорымдары атасу кезеңінің қорымдары ескерткіштері мыржық ақсай телжан құсаға бұйтас сосын мынау ең сонда беғазы дәндібайдың деген тұрған үшінші кезеңде жатқызған беғазы дәндібайдың өзінде әлкей марғұлан ғылымға енгізіп отырып осы ескерткішті мәдениетті үш кезеңге бөледі өтпелі және дамыған соңғы деп ерекшеліктерін айтатын болсақ, Беғаз Дәндібайдың өте жоғары дамыған тас архитектурасы, тұрғын үйлер мен жерлеу орындарының құрылыстарының өте ірі болып келуі, тас қашау, тас қала өнерінің жетілгендігі, сол сияқты Беғаз Дәндібай мәдени жатын жерлеу орындарының көпшілігінде қорған қоршауларының кездесуі. Қорған қоршаулар дөңгелек, төртбұрышты болып келеді. Оңтүстік Қазақстан мен Жетісуда да қола дәуірінің ескерткіштері табылды, бірақ өте аз зерттелді. Аймақтың жерлеу құрылыстары жерлеу құрылыстары өзінің қарапайымдылығымен және шағындылығымен ерекшеленді. Оңтүстік Қазақстаннан Таутары, Билікөл, Пикті қорымдар жатқызуға болады. Қаратаудың солтүстік беткейіне орналасқан Таутары қорымдары да осы ортақ қола дәуіріне жатады. Содан кейін осы жалпы қола дәуіріндегі тұрғындардың бейнелеу өнері дамығандығы көрсететін мынау тамғалы шатқалын ерекше атады болады. Тамғалы петроглифтері иә біз бұрында да естіген боларсыздар. 5000-ға жуық петроглифтер бар. Мынау Алматы қаласынан солтүстік батысқа қарай 170 шақырым жерде орналасқан тамғалы шатқалында қола дәуірінің барлық дүниетанымын көруге болады. Ондағы бейнелерде мысалға күн басты
Құдайдың бейнесі салынған, жартылай адам, жартылай жануар бейнесіне кездесетін көптеген суреттер, сюжеттер көрсетілген. Қола дәуірінің көрнекті ескерткіштерінің бірі мынау аралдың шығысында орналасқан түрскен кесенесі. Ол төрт бұрышты сарғыш түсті шикі кірпішті екі қабат етіп тұрғызылған кесене. Кесененің сыртқы қабырғасы төрт бұрышты опырып және ішінде дөңгелек құрылысы бар. Бұл да жаңағы сол соңғы қола дәуіріндегі архитектураның дамыған дәуірі. Беғаз дәлбай мәдениет жасаушы тайпаларда андронтар сияқты негізгі табиғат күштеріне күн от суға табынған. Бұлардың да басты күн көрсі мал болды, аң аулады, табыну ғұрыптары болды. Сол сияқты қоғамдық құрылысын көрсетеді, ру басылардың басқарғандығын көрсетеді. Алғашқы мемлекеттік бірлестік дәрежесіне дейін жеткендігі туралы мәлімет қазақтай тұжырым бар. Яғни Беғаз дәнбай мәдениетін қалдырушылардың өзіндік мемлекеттік деңгейге дейін ұйымдаса алды. Алғашқы мемлекеттік белгілері болып деген тұжырым. Алтай мен Енисейдегі қарасоқ мәдениеті осы қарасоқ мәдениетін осы жаңағы андронтардың қазақстан территориясында мекендеген Құда алғашқы тұрғындармен тығыз байланысты дамыды деп айтылады. Енді келесі мәселе мына арелер деп тұр. Арелер туралы естіп тұрмын. Қола дәуірінің тұрғындары ретінде айтылады. Бұлар арелер Индоевропа тілдері шоғыры мен мәдени қауымдастығына жатқызылып, қазақ даласында андрон мәдениетінің өкілдері ретінде танылды. Олардың жиынтық атауы ария, яғни біз заманымыздан бұрын екінші шебегінде аталмыш тайпалардың ұлы қоныс аудару дәуірі болды. Олар оңтүстік шығысқа қарай бет алып солтүстік үндістанға, Иран мен Месопотамияға дейін барып жетті. Үнді арелер тілінің жаңағы қалдықтары хеттердің қазіргі Түркия жерінде орналасқан қыштақталарындағы таңбалардан көруге болады. Өте ерте замандарда арелермен үнді арелердің ата бабалары бір халық болыпты деп саналып, түпкі үнді ирандықтар прото үнді иранцы деп аталып келді. Яғни арелерді түпкі үнді ирандықтар деп аталып келді. Арелерліктердің қоғамы басты екі топқа бөлінген: қызметкерлер, абыздар және басқаша жауынгерлер. Бұлардың кәсіп түрлері негізінен көшпелі мал шаруашылығы болған және металды кеңінен игерген, әскери арбаны кең пайдаланған, көршілес елдерге сұрақтар ұйымдастырып отырған, соны дәлелдейтін көптеген мынау архитектура археология ескерткіштері табылды. Ұлы қоныс аудару кезеңінде Қазақстан жерінде қалғандары біз заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықтың ортасында ұлы даладағы көшпелі сақ сабрамат тектердің араласа сіңісіп кетеді. Арелер өзінің қоршаған ортамен әлемнің тылсым сырларын түсінуге ұмтылды. Яғни тылсым күштердің есі құдай деп танып, әрбіріне жаңағы құдаймен тілдесуге ұмтылып, табыну болашақтарын жасап отырды. Яғни табиғат күштеріне табынды. Әлемдегі жалғыз жаратушыға ғана табынуды қолдаған дін ұлы даладағы көшпелі ортасына туып өзге халықтардан тараған зороастризмді сақтады. Бұл діни ілімнің негізін салушы заратустра пайғамбар, ал оның діни ілімі қазіргі де зороастризм деп аталады. Мінекей осылайша бүгін мына дәрісімді қысқаша аяқтадым. Семинар барысында осы айтылған сұрақтар бойынша тереңірек қарастырасыздар. Енді мен қазір барған 20 минутқа сіздерді айта алмаймын. Сондықтан негізгі мынадай мәселелер бойынша енді сіздер сұраққа жауап беруіңіз қажет. Андронт мәдениетінің таралған аумағын көрсетіңіз. Андронттардың жерлеу ғұрпы туралы не білесіз? Андронт мәдениет ерекшеліктері қандай болды? Андронттарда қандай қоғамдық әлеуметтік өзгерістер болды? Сол сияқты шаруашылықтың қандай түрлері дамыды? Соны қарастырасыздар. Одан кейін Беғазы Дәндібай мәдениетінің ерекшеліктерін көрсетіңіз. Діни ғұрыптар туралы не білесіз деген сияқты сұрақтарға жауап берулеріңіз қажет. Жақсы, осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.